Ақмола облысы туристер күтуге дайындалып жатыр. Биыл әр аймақтан қыдырып келетін қонақтарға өңірде 300-ден астам демалыс орны қызмет көрсетеді. Сол себепті оларға сапалы қызмет көрсету керек, әрі қауіпсіздік маңызды. Бурабай бөктерінде бас қосқан бизнес өкілдері осы мәселелер талқылады. Өзара пікір алмасып, тәжірибелермен бөлісті. Кешенді жобалар да таныстырылды. Туризмнің дамуына үкіметтің қолдауы зор дейді мамандар. Кейінгі 30 жыл шамасында өңірге келетін турист саны 100 мыңнан 1 миллионға дейін өскен. Бұл бір есептен облыс бюджетінің де бүйірін толтырып отыр. Қазіргі кезде бір сөт көсінде 16 мыңнан астам туристарды қабылдайтын мүмкіншілік ашып отыр. Оның ішінде баяғы кезде 30 жыл бұрын біз мысалы 300-ден астам миллион теңге сондай бір үлкен қызметтер жасаватымыз. Қазіргі кезде мынау туристік саланың жасаватқан қызметтері 12 миллиардтан асады. Ол үлкен қаражат, ол үлкен пайда экономика жасаватқан.